Менен. Үшінші бөлім 1000 лайктан. Бұқарбектің оқиғасы. Үшінші бөлім. Бұқарбектің қарны ашып, ұйқыдан тұрады. Қасына шіріген бай келіп, мусор тастап кетеді. Ай, тамақ тастап кетеді. Мә саған, бомж, мына тамақ жеп, жатсың ма? Кетші, құр сасымай. Қасына бір бомж келіп, Е, мынау менің тамағым, е, құры бар, е. Көмектесін, зорлап жатыр. Осы сәтте Бұқарбекке біреу келіп көмектеседі. Тиіспе, нахуй, мә, нахуй, мә, нахуй, құры бар осы жерден. Ема, саған көп көп рахмет. Сен болмасаң, мен таяқ жейтін едім. Менің атым Саят болады. Кеттік менің үйіме, кішкене тамақтанып, демалып, шаршаған шығарсың. Жоқ, блядь, шаршамадым, ёб твою мать. Тек білек біткен жоқ па? Мал, бля, малсың ба, ешек? А, болды, кешірім сұраймын, кеттік. Саят өзінің үйін таныстырады. Бұқарбек оның сөздерін көтіне қыстырмай, сразу біреудің төсегіне былш етіп жатып алады. Потому что ұят жоқ. Төртінші бөлім 1000 лайктан. Бұқарбектің оқиғасы. Төртінші бөлім. Күлсең, лайк басшы және тіркеле кетейікші, өтініш. Бұқарбек таңертең пиздец сигісі келіп, ұйқысынан тұрады. Ойбай, ақты, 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 досым, досым, туалет қаяқта? Досым, ауылдың любой жері туалет қой. Ойбай, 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 ойбай. О, кайф. Я, сен малсың ба? Сен неғып есіктің алдына шаптырдың? Шли, енді бар жер деген сайын есіктің алдына шаптырмайтын шығарсың. Ужас, мынау не істеп тұр? Ойбай, шешең. Е, досым, ёб твою мать, адам бар деп айтпайсың ба? Ёб твою мать, енді қарамайсың ба, долбоебсың ба? Кешірім сұрау керек, ұят болды. Я, бар, кешірім сұра. Ұят болды сенікі. Қол, кеттім мен. Сәлеметсіз бе, жаңағы үшін кешірім сұрайын дегем. Кешірмеймін, ёб твою мать, кет, бәле. Чё пришел, бәле? Кешірмесең, кетші нахуй. Жап аузыңды, неғыл деп тұрсың? Сен маған қазір таяқ жейсің қазір. Е, көтің қыс, қатын. Бесінші бөлім 1000 лайктан. Бұқарбектің оқиғасы. Бесінші бөлім. Күлсең, лайк басшы, өтініш және де тіркеле кетейікші. Бұқарбектің досының ойына жынды идея келеді. Е, мал. Е, в смысле мал? Өзің мал, кетші нахуй. Короче, менде бір план бар. Че там, қандай план? Бір шіріген бай тұрады басқа ауылда. Соның үйіне ұрлыққа түсейік, байимыз зато. Е, сен долбоебсың ба, әлде долбоебсың ба? Ұсталып қалса, хана ғой, білесің ба? Дым уайымдама, бай күндіз офиске кетеді, ешкім байқамай қалады. Бірақ жақсы идея. Мен де әдемі болып киініп алам. Кеттік онда, кеш боламыз дегенше жетеміз. Сөйтіп, Бұқарбек пен Саят жолға шығады. Міне, келдік. Еба, үй жердің көтінде ғой, ё-моё. Тыныш, тыныш. Е, мама, ішінде бар ғой. Е, досым, осырғым келіп тұр. Ұсталып қалсақ, часың көтіңді қыссай. О, міне шкаф. Кеттік, тона шешесі. Е, сендер кімсіңдер? Аға, шыға тұрасыз ба, киініп алайын деп едім. Нағыл дейді? Ойбай, шеше, секір терезеден. Ёб твою мать, сендерді ұстап аламын. Алтыншы бөлім. Бұқарбектің оқиғасы.